рауан дайындап, рауан қабылал. 11-ші квартал, бұл балер қарсал, бұл балер дайындал, бұл балер қабылал. 11-ші квартал, ай! Басталым шарты мені шаршатты, жетеді енді. Қарашы джиган не болып жатқаным не себебі? Рэп артистері кім болса да өзін атайды. Мен адаршы TV-дегі әстерге ауыздарым жаппайды. Оқты хип-хап деп атайды, қалайша енді. Рэп не екен білмейді, күлкімді кетіреді. Түрлеріне қарашы, сөйтіп сен маған айтшы. Шоу-биз дейді, ол әлі оған жетпеді. Кезеттері дамымаған қаралармен салыстырған. Жетер мені бұл әлде қашан шаршатқан. Беттеріңе айтам сөздермен сендерді баса. Қой десең итте қояды, осы мен ауыздарымды жабам. Бір-екі жыл рэп оқып өздерін санайды сөйтіп. Ондайлар өте көп, бітті күйдіріп. Түсінген шығарсыңдар осы сөздерден соң. Салам алейкум шымнан, Рауан 11 Blow. Бұл әуін көшелерге кірсін, көшелерге тыңдасын, көшелер қалсын, көшелер арнайы жигаларға қазақ, тоқталдарға қазақ адамына толқып сендерді тартуды. Бұл әуін көшелерге кірсін, көшелерге тыңдасын, көшелер қалсын, көшелер арнайы жигаларға қазақ, тоқталдарға қазақ адамына толқып сендерді тартуды. Көзімді ашып, миыңды қосқын. Біздің келуімізді джига сен тосқын. Қаншама таныс емес адамдар сүйеді. Себебі не? Ха, әрине ақша. Біздің таңдауымыз әрине хип. Ха, бұл не екенін білмесен ауызыңды жап. Тоқтап, кішкене ойға салып көрген. Шоу-биз деген не? Осыға жауап іздеген. Сенің рэп-серімде тек қана ақша наша. Сенің ойынша хип-хап деген осындай ма? Шыдамын бітті, болды енді жетседі. Рауан және балер саған түсінік береді. Келеді уақытты бәріне жауабын береді. Кім-кім екені әлі мойыңа жетседі. Күнде пайда болатын рэперлерге қарын тоқ. Салам алейкум шымнан, балер 11 Бұл әуін көшелерге кірсін, көшелерге тыңдасын, көшелер қалсын, көшелер арнайы жигаларға қазақ, тоқталдарға қазақ адамына толқып сендерді тартуды. Бұл әуін көшелерге кірсін, көшелерге тыңдасын, көшелер қалсын, көшелер арнайы жигаларға қазақ, тоқталдарға қазақ адамына толқып сендерді тартуды.